Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің дәрістің тақырыбы қатты дене динамикасы. Сабақ жоспары. Бірінші сұрақ. Қатты дененің қозғалыс деңгейлері, қатты дененің импульс моменті. Екінші сұрақ. Берілген оське қатысты дененің инерция моментін есептеу, Гюйгенс теоремасы. Үшінші сұрақ. Қатты дененің бекітілген осьтен айналмалы қозғалысы, айналмалы қозғалыс динамикасының негізгі теңдеуі. Төртінші сұрақ. Айналмалы қозғалыстағы дененің кинетикалық энергиясы, физикалық маятник, Максвелл маятнигі. Бесінші сұрақ. Еркін айналу осьтері, нутация. Алтыншы сұрақ. Гироскоптар, гироскоптың прецессиясы, гироскоптың техникадағы ролі. Қатты денелердің айналуын оқып үйрену кезінде инерция моменті ұғымын пайдаланамыз. Берілген оське қатысты жүйенің немесе дененің инерция моменті деп, жүйенің N материалдық нүктелерінің массалары мен олардың қарастырылып отырған оске дейінгі арақашықтықтарының квадраттарының көбейтіндісінің қосындысына тең физикалық шаманы айтады, яғни инерция моменті G MIRI квадрат көбейтіндісінің қосындыларына тем болады. Массалардың үздіксіз таралуы кезінде ол қосынды интегралға келтіріледі. Мұнда интегралдау дененің барлық көлемі бойынша алынады. Егер дененің оның масса центрі арқылы өтетін оске қатысты инерция моменті белгілі болса, онда кез келген басқа бір параллель оске қатысты инерция моменті Штейнер формуласымен анықталады. Дененің кез келген оське қатысты инерция моменті осы оське параллель дененің С масса центр арқылы өтетін оське қатысты инерция моменті мен дене массасы мен остердің арақашықтығының квадратына көбейтіндісінің қосындысына тең шама болады. Яғни G тең G С, яғни С нүктесіне қатысты инерция моменті плюс МА квадрат. А деп отырғанымыз дене массасының осьтердің ара қашықтығы. Абсолют қатты денені қарастыратын болсақ, ол қозғалмайтын Z оське қатысты. Сол остің маңайында айналатын болсын дейік. Денені ойша M1, M2, MN элементар массалары бар кішкене көлемдерге бөлеміз. Олар остен R1, R2, RM қашықтықтарда орналасқан, яғни бәрі сәйкесінше экрандағы суретте көрсетілгенде. Қозғалмайтын оске қатысты дене айналған кезде, оның әр бір массалары, MI элементар көлемдері, әр түрлі RI радиусты шеңберлер сызады, және әр түрлі сызықтық жылдамдықтар алады. Яғни, M1 массаның R1 қашықтықтағы жылдамдығы O1. Біз абсолют қатты денені қарастырып отырғандықтан, бұл көлемдердің бұрыштық жылдамдықтары бірдей. Яғни, омега тең омега 1 бөлінген R1, V2 бөлінген R2, Vn бөлінген Rn болып кете береді. Айналып тұрған дененің кинетикалық энергиясы үшін оның элементар көлемдерінің кинетикалық энергияларының қосындысын аламыз. Яғни бірінші формула бойынша m1 v1 квадрат бөлінген 2 плюс әрғарай кете берет mn vn квадрат бөлінген 2. Осы өрнекті пайдаланып біз қосынды түрінде жазатын болсақ, яғни mi омега e квадрат көбейтілген r e квадрат болады, өйткені бізде v сызықтық жылдамдық пен бұрыштық жылдамдық арасындағы байланыс омега r-ді береді. Бұдан әрі қарай омега квадрат бөлінген 2 өрнектің сыртына шығып кететін болса, қосынды mi r e квадраттың қосындысына тең болады. Ал біз алдыңғы неде айтып кеткендей, инерция моментін береді z осіне қатысты. Олай болса, айналмалы қозғалыстың кинетикалық энергиясы g омега квадрат бөлінген 2-ге тең болады. Осылайша, айналып тұрған дененің біз кинетикалық энергиясын анықтадық.
Ал ілгерілемелі қозғалған дененің кинетикалық энергиясының mR mv квадрат бөлінген 2 екенін ескеретін болса, онда инерция моментінің айналмалы қозғалыс кезіндегі инерттілік өлшеуші екендігі шығады. Бұл екінші формула қозғалмайтын ось маңында айналатын дене үшін дұрыс болу есептеледі. Мұндағы m домалайтын дене массасы, ал екінші m бұл дененің масса центрінің жылдамдығы бұл. GC дененің масса центрі арқылы өтетін оське қатысты инерция моменті, омега дененің бұрыштық жылдамдығы. Дененің жазық қозғалысы жағдайында, мысалы, көлбеу жазықтық бойымен сырғанай май, домалайтын цилиндр үшін қозғалыс энергиясы ілгерілемелі қозғалыс энергиясы мен айналмалы қозғалыс энергиясының қосындысынан тұрады, яғни W тең mvc квадрат бөлінген 2 плюс gc омега квадрат бөлінген 2. Яғни бұл жердегі денелердің барлығының не екендігін біз уже айтып кеткенбіз. Қозғалмайтын о нүктесіне қатысты f күшінің моменті деп о нүктесінен күштің атсу нүктесіне дейін жүргізілген r радиус вектордың f күшке қатысты векторлық көбейтінісімен анықталатын физикалық шаманы айтады, яғни суретте көріп тұрғанымыздай, m бұл күш моменті, міне қозғалмайтын z осіне қатысты. Олай болса, m r көбейтілген f-тің векторлық көбейтінісіне тең болады. Мұндағы m псевдо вектор, оның бағыты оң винттің R-ден F-ке қарай айналдырғандағы ілгерілемелі қозғалысының бағытымен дәл келеді. Ал күш моментінің модулі M, FR синус альфаға тең, немесе ол суреттен қарастыратын болсақ, R синус альфа бізде L-ді береді. Мұндағы альфа R мен F арасындағы бұрыш. R синус альфа жаңа айтып кеткендей L-ге тең, яғни күштің әсер ету сызығының о нүктесіне дейінгі ең қысқа ара қашықтық, немесе оны біз күш үйіні деп атаймыз. Қозғалмайтын Z оське қатысты күш моменті деп, берілген Z осінің қалауымызша алынған ол нүктесіне қатысты M күш моменті векторының осы оське проекциясына тең MZ скаляр шама айтылады. MZ моментінің мәні ол нүктесінің Z осіндегі орнын анықтап алуға тәуелді емес. Егер Z осі M вектор бағытымен дәл келсе, онда күш моменті оспен бағыттас вектор түрінде беріледі. Яғни экранда көрсетілгенде. Дене айналған кездегі жұмыстың өрнегін табатын болсақ, F күші Z осінен R қашықтықтағы V нүктесіне түскен болсын. Альфа күшпен R радиус вектор арасындағы бұрыш. Дене абсолют қатты болғандықтан, бұл күштің жұмысы барлық дене бұрылғандағы істелген жұмысқа тең болады. Ал дене шексіз аз альфа дефи бұрышқа бұрылғанда, V-түсу нүктесі DSR дефиге тең жол жүреді, және жұмыс күштің орын ауыстыру бағытындағы проекциясы мен орын ауыстыру шамасына көбейтінісіне тең болады. Яғни D тең F синус dr дефиге. Осыны ескеретін болсақ, жұмыс бізде күш моментінің дефиге көбейтіндісі деп жазуға болады. Мұндағы fr синус альфа f көбейтілген l-ге тең, және ол mz-ке тең болады. Z осіне қатысты күш моменті. Осылайша, дене айналған кездегі жұмыс әсер етуші күш моменті мен бұрылу бұрышының көбейтіндісіне тең болады. Дене айналған кезде жұмыс оның кинетикалық энергиясын арттыруға кететіндігі біз осыған дейін белгілі, яғни dA тең dWk. Олай болса, бізде dWk айналмалы қозғалыс кезіндегі Z осіне қатысты дененің кинетикалық энергиясын дифференциалдайтын болса, dZ омега квадрат бөлінген 2, онда iZ омега d омегаға тең болады. Сондықтан mz дефи тең iz омега d омега, немесе
МЗ дефи по ДТ тен, ДЗ омега, Д омега по ДТ. Бұл жердегі дефидің дытыға қатнасы омеганы береді. Олай болса, ал Д омега по ДТ бізде ол бұрыштық үдеу эпсилонды береді. Олай болса, МЗ инерция моментімен бұрыштық үдеудің көбейтіндісіне тен болады. Теңде қозғалмайтын оске қатысты дененің айналмалы қозғалысының динамикалық теңдеуі болып табылады. Егер Z осы инерцияның бас осымен сәйкес келсе, онда M векторлық тең G көбейтілген эпсилон векторлық теңге орналады. Мұндағы G дененің бас инерция моменті. Немесе оны бас оске қатысты инерция моменті деп те айталамыз. Айналмалы және ілгерлемелі қозғалыстар заңдарын қарастырған кезде, олардың арасындағы аналогия қарастырылады. Тек айналмалы қозғалыс кезінде күш орнына оның моменті алынады да, масса ролін инерция моменті атқарады. Дене импульсіне қандай шама аналогия болады, оске қатысты импульс моменті осындай шама болады. А материалдық нүктенің қозғалмайтын О нүктесіне қатысты импульс моменті деп, L тең, R көбейтілген P векторлық көбейтінді аламыз. Бізде P импульс моменті MV екенін ескеретін болсақ, онда L тең R көбейтілген MV векторлық көбейтіндісімен анықталады. Мұндағы R де отырғанымыз O нүктесінен A нүктесіне жүргізілген радиус вектор, ал MV ол материалдық нүктенің импульсі. L псевдовектор, оның бағыты R мен P-ға дейін айналғандағы оң винттің үлгерлемелі қозғалысының бағытымен дәлкелі. Импульс моменті векторының модулі Rp синус альфа тең, немесе Rmv синус альфа, ал бізде R синус альфаның L-ге тең екендігін ескерсек, P көбейтілген L-ге тең болады. Ал мұндағы альфа R мен P арасы векторлар арасындағы бұрыш. Ал L деп отырғанымыз ол О нүктесіне қатысты иіні. Қозғалмайтын Z осіне қатысты импульс моменті деп, берілген осьтің қалаумышы алынған О нүктесіне қатысты импульс моменті векторының осы оське проекциясына тең LZ скаляр шама алынады. LZ импульс моменті О нүктесінің Z осіндегі орнына тәуелді болмайды. Абсолют қатты дене Z қозғалмайтын ось маңында айналғанда, дененің әрбір нүктесі тұрақты эри радиусты шеңбер бойымен қандай да бір жылдамдықпен қозғалады. VI жылдамдық пен EMI осы радиусқа перпендикуляр, яғни радиус MI векторының иіні болады, сондықтан жеке бөлшектің импульс моменті LI, MI, VI, R-ге тең деп жазаламыз, және оң винт ережесімен анықталатын жаққа қарай бағытталады. Оске қатысты қатты дененің импульс моменті жеке бөлшектердің импульс моменттерінің қосындысына тең болады. Сонымен қатар, V деп отырғанымыз омега R екенін ескеретін болсақ, онда LZ, яғни дененің импульс, қатты дененің импульс моменті MI RI квадрат омеганың қосындыларына тең болады. Және бұдан бізде MI RI квадраттың қосындысы GZ ке тең екенін ескерсек, GZ көбейтілген омегаға тең болады. Осылайша қатты дененің оске қатысты импульс моменті дененің осы оске қатысты инерция моментін бұрыштық жылдамдыққа көбейткенге тең болады. Формуланы уақыт бойынша дифференциалдасақ, DL по DT тең GZ да омега по ДТ, ал өз кезегінде да омега по ДТ бізде эпсилонды береді, ал ол екеуінің көбейтіндісі бізде M күш моментін береді. Олай болса, импульс моментінің уақыт бойынша туындысы күш моментіне тең болады. Бұл өрнек қозғалмайтын оске қатысты қатты дененің айналмалы қозғалыс динамикасы теңдеуінің тағы бір формасы болып табылады. Яғни қатты дененің оске қатысты импульс моментінің туындысы сол оске қатысты күш моментіне тең болады. Векторлық теңдік орналатынын көрсетуге болады,
тұйықталған жүйеде сыртқы күштердің моменті m0-ге тең болады, және dL подыты 0-ге тең болады. Осыдан L-дің константы, яғни импульс моментінің константы екендігі шығады. Бұл өрнек импульс моментінің сақталу заңы болып табылады, яғни тұйықталған жүйенің импульс моменті сақталады, уақыт өтуімен өзгермейді. Импульс моментінің сақталу заңы – табиғаттың фундаменталды заңы, ол кеңістіктің симметриялық қасиетімен, оның изотроптылығымен байланысты, яғни физика заңдарының санақ жүйесі, координата осьтерінің бағытын таңдауға қатысты инвариантты. Енді біз ілгерілемелі айналмалы қозғалыс теңдеулерін салыстыратын болсақ, ілгерілемелі қозғалыс кезінде бізде инерттілікті масса сипаттайтын болса, айналмалы қозғалыс кезінде инерция моменті. Ілгерілемелі қозғалыс кезінде жылдамдық радиус вектордың уақыт бойынша туындысына тең болатын болса, айналмалы қозғалыста бұрыштық жылдамдық dφ подытыға тең болады. Ал үдеу ілгерілемеліде dv подыты болса, бұрыштық үдеу эпсилон да омега подыты. Ал күш F болатын болса, күш моменті mz немесе m. Енді бүгінгі сабақтың бекіту сұрақтарына келетін болсақ, инерция моментінің айналмалы қозғалыстағы ролі қандай? Екінші сұрақ, Штейнер теоремасын тұжырымдаңыз және түсіндіріңіз. Үшінші сұрақ, қозғалмайтын осьті айналып тұрған дененің кинетикалық энергиясы қандай және қалай қорытуға болады? Төртінші сұрақ, қозғалмайтын нүктеге қатысты және қозғалмайтын оське қатысты күш моменті дегеніңіз не? Бесінші сұрақ, ілгерілемелі және айналмалы қозғалыстар динамикасының теңдеулерін салыстырып, олардың аналогиясын көрсетіңіз. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.